Черкесктен сөйлөйбүз, күн жакшы болсун баалуу радио тыңдаучулар. Эфирде Республикалык радиодун Ногай бөлүгү. Башлайбыз Яшоо агынында деп аталган радио берүүбүздү. Karasha Şirkeş Respublikası'nda Yeğudun Yolları degen programının kalıbında okuşlarga em studentlerge dep askerşilik tarihlik ekskursiyalar uygunlanyaklar. Bu amalamalar tegin uzgarlaklar. Bu yıl sosu programma bizim yurtumuzda birinci gere taraltılak, onun barsında 8 yasından alıp 18 yasına deyim okuşlar em studentler askerşilik yerlerin yoklamağa bolaklar. Проектке Корея регион боюнча неше бир маршрут түзүлгөн, айтпага Кавказды коршолоо жолу, Кавказ кешүлөрүн коршолоочуларынын эстелигине аталган музейди жоклоодон башланады. Айтып озбага тиешеле бул музей Киру Кавказда мемориал комплекси менен музейден түзүлгөн архитектуралык ансамблдин кебинде этилген сыңар музей болады. Мында тарыхыбыздын эңди жаркын бетлери Улуу Атал каугасында 1942 жылда тау жерлеринде болгон согушлар акында шаатламалар документтер тилгендер. Бу жол боюнча балалар биздин эсимизде деген тема боюнча хабарлауды тыңламак болоклар. Онда Улуу Атал кауга жылларында биздин жортубуздун жашоочуларынын батырлыктары эм жашоолор акында айтылат. Узганимада Москвада Караша Черкеш Республикасының башысы Рашид Темрезов, Россия Федерациясының правительствосының башысы Марат Хуснулиннің башылауымен узган регионлық өрлену комиссияның құлығында ортақшылық етті. Туспарлы миллет проектлердің яшауға ендірілу уақында Россия Федерациясының тұрақ коммуналық хозяйствосының министрі Ирек Файзулин бас докладты етті. Республикамызда салынған 213 құрылыс объектілерінің 106-сы ол түрлі тармақларда капиталық құрылыстың объектілері боладылар. 68-і ямағатшылық ерлер ем көп шарлақлы үйлердің қаралдылары. 39-ы йоллар боладылар. Барды құрылыс құлықлар заманлы импланға көре бардырладылар. Рашид Темрезовтың Москвада іс йолық іспан болуының қалыбында граждан қоршалау министр Александр Куренков пан іс йолықсы да озды. Регионның башысы Александр Куренковқа біргелес ісілесі үшін мүсірен білдірді. Республикада су алу ман от шығуға қарсы етіліне таған аммалар ақында хабарлады. Екі елінің ішінде регионның 12 яшарлық ерлерінде яғаларды беркіту құлықлар бардырлатаған ақында білдірді. Бүгінгі күнде судың көтерілуін тергейтаған 13 гидрологиялык аммалар түзүлгөн акында беркитте сондай болуп, жолгусу боюнча туристтик индустрия каупсуздукту тутуу боюнча этилине таган аммалар акында да айтты. Хабарлашуу боюнча Рашид Семрезов излеу куткаруу службаларды беркитүү боюнча тилегин каратты. Бузат жылдан жылга туристтердин санларынын өсүү менен байланышлы деди Рашид Семрезов. Thank you.
Архыз поселогында Куралайның 16-сынан алып 19-на дейм республиканың башысы Рашид Семризовтың демеу етуімен Киру-Кавказ федералық округының өз ырқларыман үзлеу күплерді ортақшылық ететаған адемлерінің елі созияқ. Оның бас эсавы үзлеу отрядларда қауфылы заманларда өз ырқларыман қатнаспаға сүйгенлердің қозғалысыларын өрлендіру болады. Сосындай майданларда адемлер сұлыппан бөліспеге, СКФО-дың регионлары ара байланыслар тотпаға амал табиқлар. Бәлі радио тыңлаушылар, Ной арасында көплеген зегенлі әдемлер бар. Олардың бірісі дін әрекетші, оқытушы, шайыр Хасан Жамакулов болады. Назирдің ұлы Хасан Икун халқында яшайды. Ол бізім Ямағат арасында сыйла дем. Оның көплеген шығармалары юрек түвінен шығып, ясевқады өстіруде, тербелауда ярдам етпе оладылар. Түрінлерді бізім қалемдасымыз шайыр журналист Асан Найманов онымен хабарласпаға амал тапты. Бүгін сол хабарласудан бір кішке үзікті тыңламаға шақырамыз. Бүгін бізде қонақта зегенлі ноғай шайыры Хасан Назирович Жамакулов. Салам алейкум, Хасан Назирович, хош келдіңіз. Алейкум салам, Хасан. Сау болыңыз, мені мына студияға шақырғаныңыз үшін. Бүгінгі беруіміз бағысланған ноғай әдебиетіне, ем Хасан Назировичтің жаратушылығына. Хасан Назирович, айтып отырсаңыз екен, міне сіз қайсы жылдарда істеп бастадыңыз ноғай әдебиетінде, қайсы жылдарда келдіңіз? Ем әдебиет деген сіздің жашауыңызда қайда орынды тұтады? Мен әлі мектепте оқитын заманда менің оқытушым бар еді. Байысов Абылқадыр Асанович деп. Ол бек жоғары білімді оқытушы еді. Бек сүйдіріп бізге балаларға ноғай тілін, ноғай әдебиетін. Ем сонан себеп мен сол ноғай тілін бек сүйдім. Сон жардамымен оның айтқан затларына біз әрі өтіп тыңлайтын едік. Он берген дәрістерін оқитын едік. Ем ноғай әдебиетін ол бізге алдыңғы неден тарихтан алып көп заттарды білдіреді. Ол заманда біз мына шалкиіздің неднақының ондай темалар жоқ еді. А бар еттік мына Шора батырдың эпостар, Шора батырдың қозжігітіні соларды оқитын едік. Сол нелер маға бек жарайтын еді. Сон бек сүйіп оқитын едім сіздің мында. Айтпа керек, ноғай әдебиетіне мен сүйімім, мені ноғай әдебиетін сүйім. Мені әкелді 80-ші жылдарда Қараша Шіркеш педагогика институтына. Белгісінше солай о заманда СССР еді, әсілі Ресей болған үшін. Солай СССР-ді жалғыз бір
институтта нугайша жогору билим билдирет ан институтта. Сонун үчүн мен сага түштүм. Эми окутуучу болмагы мурат этип, анда да зегенде окутуучулар болот. Султанбекова, Маржан Муратовна, Агулиева, Елена Сидахметовна белгилүү адамдар. Солардан да көп затты үйрөндүм. Анан соң Жумав Каракаев келди бизге. Ол бек мына алдыңгы бурунгу сөздөрдү бек үйрөтүп таанады. Ана эпостанадан алып жаздырып, алы кулланмай таанган сөздөрүмүздү, бирөөдү билмей таанган сөздөрдү, жаңы маанисин мына сөйлөө маанисин бизге берип өтөт. Орусча айтканда кошуруп, жаңы орус тилине кошуртуп жаздырат анын маанисин биз аңлаганды. Сонун бек ару дерислер эте таанады Каракаев. Литература мен өзүм соо сакларда 6-нчы класстарда ишим. Иши энди алы мектепте окуйтан заманда да өзүмдү жазып баштадым. Жаттоолар. Биринчи жаттоом не жаздыкка багышталган эди, жаздык. Тек ол орус тилинен эди. Сону нелер мен окутуучуларым орус тилинен окутуучуларыма көрсөткөндө мында сөйлөгөндө эсимде неден түшүп барат элек. Замхан Нурайдина деп орус тилинен окутуучу болгон этиле болсун. Сонун Асан мен сабыр жатай жайым хайым жат деп сураган заманда сен дейді, жазасың жаттап дейді, орусша жазасың. Тек сен билесиңби дейді, Пушкин дей болуп сен төрүнө жаза алактысың, Пушкин жаза алактысың. Сен унан эсе дейді, сонун ногай тилинде жазып, ногай тилинде бираз да болсун көтөрүлмөдү ойлаксың деди. Сонан соң мен көбүнчө ногай жазып баштадым. Мектепте окуйтан замандарда бизде көп нелер болуптан эди. Yazışlarımın, yani belirli yazışlarımın yoluklar bulatan idi. Ben ismimde 9. klasta okuytanım, 9. klasta 70. yılda. O zamanlarda Fazil Apasaşı Abdülhalif'in 60 yıllığı bulak idi. Ama bana ait tozunda Abukhar Asancı dedi. Abukhar Asancı benim yada tanı dönüp de Asan dedi. Sen Abdülhalif'in hakkından bir yatağı yazsa, so O zaman da klub söyledi vardı. Klubta ne olarak yol olsun olarak sonunda aytarsın yatlağın dedi. Üç kupletli bir yatlağı yazdım o zaman da. Sonra bir oturanlar ya söyleşme isimde ben o zaman da kopsun tanıtanım Abdül Jalil, Kapayev, kitaplardan. Ha, yarısın, ana Dagestan'dan öğrencilerin ispatları bilmeyden de vurun. Kup kulüm neler yazmışlar, Şairler gene sözümünde o ne de prezidiumda oturatan emin çıkıp sözümünde so bağış so Abdülcelik'e bağışsa Alps yıllığına bağışsağım yatağımda yok kazımında bir oytadı so bir kardeşim sonuna keyimin yuvu Abdülcelik deyip karatta deyip basın şayıqat deyip yarağan mesin korsup basın şayıqat deyip so esimde gən yaşağımda sütüm ben söyle sondan beri Abdülcelik'te bek сыйлаймын онун не чыгармаларын сүйлөдү окуймун Капаевдин чыгармаларын окуймун сүйүп а соңку замандарда мына биздин адабиятта бек Номай несин бек жаңы өлчөмгө көтөрөдү мына Иса Капаев көтөрөс көрөс баарыбызды окуймуз анын тарыхтын акынан нелер чыгармалары мен сизге алда аракетиңизди тек жогору кетиңиздер деп урайман Эм сизге икон тилек бүгүнкү мына жазган бирөө уятталарыңызга окуп эстирме. Ну уятталар менди деп шуну айтсам мен бала сондой нелер шайырлар уятталарын толой уяттан биледи. Мен бирөөндө өлмөйм, булак болсо окуп айтайын. Окумак болосуз. Окумак болосуз. Мына неден баштайм? Яңларда мына сүлө 9 май не жеңүү күнү болду. Сонун себеп со тема жазылган жекиликтен поэма жаттагымды поэма деп чыккан аны сонун окуп эстиребиз мына поэма кимге баштанган Халмырза Кумбуковго эсер Ногай Батырыны тынык таңды күн батардан бийлеген кара сымал кара услар туулду фашисттердин мессерлери тизилген мажа бетке ушканлардын ууды кауга тынчтыкты бузду ол Zorluk saldı erkin turgan yaklarga ademlerdin umutlerin üzdü ol kan döktürdü şuş bulmağan halklarga karşı çıktı yav alına dav halkım
Үйде ятып, Халмырза да қалмады, аманласты. Бар болған қардаш қауым, теңлерімен ұзақ жолға атланды. Тамызлықтай жердің үсті янады, қара құрым көк күмбезін қаплаған, ясыноқтай топлар құлақ ярады, жаудың оты бас көтертпей ятқарған. Көп ойланмай, Ноғай ұлы Халмырза кеудесі мен дотқа барып ябысты, әскершілер ұмтылды алдыға, тып-батынық құба түтін жатысты. Тоқтамысқа қара қағыт келгенде сескендірді аналарды ауылда, қара маңлай Ноғай асы өлгенде десі оның қалмады ма даңылды. Халқым менім, өктем болсан, болсын жүрегің, ұлың сенің өрмет деніп көмілген, сау құралға жегетлігі белгілі, даң етіліп, батыр атты берілген. Аперім, машалла, Хасан Азирович, ятауларыңыз бек терен ойландыратаған, терен мәнілі, ясияуқады тербиялауға бетінді икон пайдасы болар деп білемін. Сау болыңыз, оққаныңызға, келгеніңізге бізді сыйлап, алдыда сізді яратушылықта да, дін әрекетінде де, оқытушылықсыңызда да тек жоғары етімізлерді сағынамыз. Тек алдыға сау болыңыз. Разы болыңыз. Іске саламыз, сіз тыңдадыңыз шайырем журналист Асан Наймановтың дін әрекетші шайыр оқытушы Хасан Жамоқұловпен жазып алған хабарласуынан үзікті. Сонымен бәлі радио тыңдаушылар біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Мен сізбен амандасамын, жақсылықпен қалыңыз.